Назарларыңызға алдағы аптада өтетін мәдени шаралар легін ұсынамыз. 28-ші ақпан күні сағат 18:30-да Нұр-Сұлтан қаласының Қазақстан орталық концерт залында Салбурын концерт өтпек. Ата-бабамыздың ежелден бергелі жатқан салт дәстүрлердің бірі аңшылық саятшылық өнер. Қазақ концерт ұйымының дәстүрлі әншілері аңшылық саятшылық өнердің тамаша көріністерін жырға қосып, елордалық көрерменге ұсынады. Салбурын дәстүрлі ән-күй кешінде Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері Ерлан Рысқали, Жанғали Жүзбай, Клара Түленбаева, Кумарбек Қалқатай, Ардақ Балажанова сынды өнер қырандары ән шырқамақ. Олар сұрапыл соғыс балалығын ұрлаған жаралы гүлдер. Олар жылайды, қабырғасы қайса қайғырады. Бірақ бір сәткеде арманынан алыстаған емес. Тыраулап ұшқан тырналар легіне үн қатады, арман тілегін жолдайды. Келешекке зор үмітпен көз тігеді. Бас кейіпкер бақыт бастаған жас жеткіншектердің халық басына қарап бұлт үйірілген, қысылтаяң шақтағы арман мен үмітке толы. Ішкі психологиялық күйін жіті сараптаған драма. Сұрапыл соғыс балалығын жалмаған буынның боямасыз күйін бүкпесіз баян ететін Сәкен Жүнісовтің «Тырау-тырау тырналар» драмасын 28-ші ақпан күні сағат 19:00-де Жастар театрының сахнасынан тамашалай аласыздар. Дәл сол 28-ші ақпан күні «Мың алғыс» қайырымдылық концертіне келіңіздер. Қайырымдылық есебіне ұйымдастырылып жатқан концерт Қазақстан орталық концерт залында өтеді. Кеш қонақтары Майра Мұхамедқызы, Әлішер Каримов, Қарақат Әбілдина, Алтынай Жұрабаева, Мирас пен Құралай, Арт Мюзик квартеті, Құрмаш Махан, Өмірқұл Аниязов, Сарыарқа ансамблі және ұлттық ұлан сарбаздары. Қайырымдылық концертте мидың қатерлі ісігіне шалдыққан Самат Ақбергеновке көмек көрсетілмек. Қалекей Қуанышбаев атындағы театрда 28-ші ақпан күні керемет қойылым «Жеті қосу бір». Актерлар Нұркен Өтеуіл, Қуандық Ыстықбаев, бас кейіпкер Макверфидің күрескерлік дүниетанымы. Рухтың күшті адам болғың келсе, бар нәрсенің күлкілі жағын көруді үйрен. Ол емханада шерменде өмір кешкен жандарға мың күн атан болғанша, бір күн бура бол дейтін қағиданың шындығын ашып берді. Бұл жолда Макмерфи құрбан болып кеткенімен, оның азаматқа деген сүйіспеншілігі басқалардың сана сезімдеріне айтарлықтай өзгеріс әкелген еді. Кен Кезидің авторлық идеясы бойынша оқиға орын алатын жындыхана әлемінің бір шағын моделі үлесі секілді. Шытырман қойылымнан қалып қоймаңыздар. Ал 29-ші ақпан күні сағат 19:00-де Қалекей Қуанышбаев театрында Отелло қойылымы. Авторы Уильям Шекспир, режиссері Талғат Теменов. Сахнада бой көрсететін актерлар Сырым Қашқабаев, Қуандық Ыстықбаев, Ақмарал Танабаева. Отелло әлемдік әдебиет галереясында күшті қаһарманның бірі. Ол нағыз ер азамат бола тұрып, нақақ жаланның қаруымен құрбанына айналды. Осынау баянсыз ғашықтықтың күйігі мен наласы жер бетінде ауық-ауық қайталана беретінін ұлы ағылшын жазушы айғақтайды. Бір адамның тағдыры арқылы күллі азаматтың жан дүниесін таныту, жүрек пен сезім арасындағы қайшылық өмір мен өлім арасындағы тайталасқа қалай орынғанын Шекспирден артық кім суреттейді. Шекспирдің шытырман туындысына арқау болған қойылымды көріңіздер. Елорда тұрғындары мен қала қонақтарына Жастар театры ақпан айының 29 күні сағат 16:00-де «Махаббат миниатюралары» атты театрландырылған концерттік бағдарламасын ұсынады. Қоюшы режиссер Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Нұрқанат Жақыпбай. «Махаббат» адам жанының асыл қасиеті, асқақ мұраты, таным тұғыры риясыз ынтық нәзік сезімі. Сәбит Дүйсенбиевтің «Махаббат» туралы әңгімелерінен құралған бұл қойылым театр актерлерінің қызықты этюдтері мен әуезді әндерімен әрлене түсті. Әуезді кешке келіңіздер, көріңіздер.